Армысыздар, эфирде айтарым бар бағдарламасы және мен оның жүргізушісі Ергелді Тілеуқұл. Студиямыздың бүгінгі қонағы Таңатарова Гүлназ Нұрсұлтанқызы, Семей медициналық университеті коммерциялық емес акционерлік қоғамының жастар саясаты және сыртқы байланыс департаментінің директоры. Енді бүгінгі студиямызға қош келдіңіз. Бірінші сұрағымыз, сіздің ойыңызша қазіргі кездегі медициналық білім берудегі модернизациялардың жаңғыртудың маңызы неде? Қазіргі таңда медицина бір орында тұрмайды. Ол үнемі әртүрлі үрдістен өтіп, әртүрлі деңгейден өтіп, ол жаңарып отыру керек. Себебі медициналық білім беру саласындағы бағдарламаларымызды егер бір орында сол бұрынғы ескі бағдарлама бойынша жүре беретін болсақ, онда бізде медицинадағы болып жатқан өзгерістеріміз де, жаңа енгізулер де, олардың бәрі ешқандай орын алмай қалады. Сол себептен медицинада жаңа енгізулер қазір заман талабына сай, заманауи үрдістерге байланысты, бұл медицина саласында жаңа бағдарламалар енгізіліп, модернизация жүру керек. Себебі дәрігерлердің қазіргі талапқа сай, заман талабына сай істеп жатқан оталары да, диагностикалық шаралары да, емдеу шаралары да барлығы бір орында тұрмай, үнемі жаңарып отырады, жаңа этаптардан өтіп отырады. Сондықтан осының бәрін біз өзіміздің бағдарламызға енгізіп, жаңа заман талабына сай түлектерді шығару мақсатында бізде міндетті түрде оқу бағдарламасы өзгерілу керек, және модернизациядан өту керек. Біріншіден, екіншіден модернизациялау себебі біз бүткіл дүниежүзілік медицина саласындағы университеттердің қатарына ене білуіміз үшін, солармен интеграцияға түсу үшін, өте тығыз байланыста болу үшін біз осы модернизацияны енгізуге ықтимал болып отырмыз. Ол министерство тарабынан түскен тапсырма, елбасымыздың берген тапсырмасы. Осы тапсырмаға сай біз осындай өзгерісті енгізуіміз керек болып отыр. Мына біздің вуз, біздің медициналық, Семей медициналық университеті қарамағына біздің құзыретімізге берілген тапсырма министерство саласынан, ол жаңағы бағдарламада бағдарламаны жалпы медицина ең үлкен, ең бір көп оқушыларды оқытатын бөлім, факультет осыған жаңа бағдарламаны сіздер жасаңыздар деген ұсыныс түсіп бізге тапсырылып отыр. Сондықтан біз осы жаңа модернизацияға келіп тіреліп отырмыз. Екінші сұрағымыз, медициналық жоғары оқу орнына қабылдаудағы жаңашылдықтар туралы айта кетсеңіз. Жаңа айтып отырмын ғой, бізде модернизация тосып тұр деп, осы модернизация жасалды бүткіл бағдарламаларға деп. Енді бұл бағдарламалардың салдарынан әрине бізде оқуға түсу талаптары да өзгеріп отыр. Жаңағы үкімет жарлығы бойынша бізде 31 қазанда 2018 жылы 31 қазанда шыққан 600-ші үкімет жарлығына сай бізде жоғары оқу орындарына грант бөлу және оған қабылдау ережелері өзгеріп отыр. Сол ережеге сай бізде жылдағы ұлттық бірыңғай тестілеу жүргізілсе, биыл сол ұлттық бірыңғай тестілеуге қосымша психометриялық тест енгізіліп отыр. Бұл бакалавриат деңгейінде. Психометриялық тест енгізіліп, жаңағы ұлттық бірыңғай тестілеуден өзінің балын алып медициналық вузға, жоғары оқу орнына түсуге жолдама алған балалардың барлығы осы психометриялық тесттен өту керек деген талап жаңағы 600-ші бұйрықта жазылған. Сол себептен биыл біз соны жаңа
түрін енгізіп жатырмыз, бұл бакалавриат деңгейінде. Енді резидентура деңгейінде былтырғы жылдары, алдыңғы жылдары ағылшын тілінен не IELTS, не сертификат IELTS-тың немесе TOEFL-ды әкелу керек болып, және бірыңғай ұлттық тестке ұқсас тест ағылшын тілінен тест өткен болатын болса, бұл жаңа талаптар бойынша, жаңа ережеге сай, ол алынып тасталды. Сондықтан резидентурада тек қана бір этап қалтырылды. Ол жоғары оқу орнының өзінде мамандыққа сай, қай мамандыққа тапсырып отыр резидентуран, сол мамандыққа сай емтихан тапсыру. Оны әр вуз өзі шешеді. Ол билет түрінде бола ма, әлде ол клиникалық ситуация жағдай бола ма, әлде ол қандай да бір тестпен өткізіле ме, оны әр вуз өзі шешеді. Бұл резидентура деңгейінде, ал магистратура мен докторантура деңгейінде, онда ағылшын тілінен IELTS не TOEFL сертификат болу керек, және екінші этапта ол оқу орнында тапсырылатын, жаңағы өзіміз шешетін емтихан, екінші этаптағы емтихан. Осындай өзгерістер енгізіліп отыр. Психометриялық тесттің маңызы қандай, ол не себепті керек болып отыр? Енді психометриялық тестті тектен-текке жай кіргізген жоқ әрине. Сіздер білесіздер, медицина жоғары оқу орнында оқу, дәрігерге дайындау өте бір ұзақ және өте қиын жоғары оқу орларының бірі. Бұған қандай да бір дайындықпен келген бала болмаса, егер біз оқудың соңында соңғы результат дейді ғой, соңғы нәтиже біз өте жоғары білікті маман шығаруымыз үшін біз оларды жақсы бір сараптаудан өткізуіміз керек. Ол сараптауымыздың бірі осы бір түрі сол осы психометриялық тест болып отыр. Психометриялық тестті компьютер түрінде тапсырады. Компьютердегі тестілеу, оны психологтардың несімен жасалған, психологтардың ұсынысымен және психологтардың көмегімен жасалып дайындалған тесттер. Ол тест жалпы нені анықтайды? Ол көбінде жаңағы профессияға, осы біздің дәрігерлік мамандыққа мына келіп отырған баламыз дайын ба? Ол ары қарай осы оқуды алып жүре ала ма? Және егер дайын болмаса, қандай рисктар бар ішінде? Себебі біз медицинада дайындауда, сіздер білесіздер, енді басқа жоғары оқу орындарымен салыстырғанда медицинада анатомия деген сабақ бар. Анатомияда ол тұрыптық материалмен жұмыс істейді. Содан кейін әртүрлі қан көреді олар, әртүрлі отаға қатысу керек болады. Қандай да бір науқаспен дұрыс сөйлесе білу керек. Ол шағымданбайтындай дұрыс көзқараспен келу керек ол науқасқа. Өте көп айта берсек, коммуникация дейді ғой, оның тіл, значит, тек қана жаңағы практикалық тәжірибелік дағдылар ғана емес біздің жоғары оқу орнында қажет нәрсе. Ол сонымен қатар өзара қарым қатынас, науқаспен де, сыртпен де, мейірбикелермен де, дәрігер-дәрігермен де, өзінің маңайындағы қоршаған бүткіл барлық стейкхолдерлармен. Сондықтан ол бұл өте маңызды бір этап деп түсінеміз. Сол себептен психометриялық тест енгізіліп отыр. Бұның жаңағы ережелерін жаңа айттым сізге. Енді осыны халыққа түсіндіре білуіміз керек. Халық оны түсіне білу керек. Ол деген екі немен беріледі. Не ол өтті деп оны, өтпеді деп екі түрде нәтиже беріледі қолына жаңағы абитуриенттің. Сол нәтижесімен олар қарай біздің жоғары оқу орында оқи ала ма, оқи алмай ма, сол тестке байланысты болады. Ол тесттің деңгейі қаншалықты қиын, ол
студенттер үшін қорқатындай бір? Жоқ. Ол студенттер үшін емес, ол біздің жоғары оқу орынға түсетін талапкерлерге арнай жасалған тест. Оның ешқандай сондай бір қорқатындай қиындығы жоқ. Тек қана біз ол бала медицинаға түсуге, онда бәленбай жыл, көп жыл оқуға, содан кейін оның дәрігер мамандығын алуға дайындығын және соның қауіп-қатер. Дәрігер бола алатынның қауіп-қатерін табу. Осын талапкер дайын ба, дайын емес пе? Ешқандай сондай бір кереметтей қиын оның ішінде тест жоқ. Қорықпай, тек қана көбінде психологтың жасаған сұрақтары ойланып, дұрыстап жауап берсе, ешқандай да қиналатындай сұрақтар болады деп ойламайын. Семей медициналық университетін батыстық жоғары медициналық оқу орындарымен тәжірибе алмасу процесі туралы айта кетсеңіз. Сіздің сұрайын деп отырғаныңыз, жалпы бүкіл дүниежүзілік басқа университет. Значит, бізде дүниежүзілік қарым-қатынас, дүниежүзілік басқа университеттермен қарым-қатынас өте қазір ақырғы кезде қарқынды дамып келеді. Себебі ол тек қана біздің университеттің ғана бүткіл дүниежүзілік елдердің университеттермен қарым-қатынас және бүткіл дүниежүзілік клиникалармен қарым-қатынас тек қана біздің университет қана өністеп отырған жоқ. Ол бүкіл елбасымыздың қойған талабынан министерство, денсаулық сақтау министрлігінің министрінің қойған талабынан туындап отыр. Біріншіден біздің талапкерлер, біздің түлектердің басқа дүниежүзілік оқу орындарында жұмыс істей алуына біз жағдай жасауымыз керек, содан да туындап отыр. И сонымен қатар біздің университеттің басқа дүниежүзілік клиникалармен қарым-қатынас жасауы енді ертеден де келе жатыр, бірақ ақырғы кезде ол өтті қарқынды дамып келеді. Солардың ең біріншісі біздің стратегиялық партнерларымыз бар. Ол Башкент университет. Бірінші Башкент университетке дейін бізге Америкалық Сент-Луис университетпен болған, қазір онымен ары қарай жалғастырып жатырмыз жұмысымызды. Енді Башкент университет Түркиядан, одан кейін Корея, Япония, Жапон университеттерімен де тығыз байланыста отырмыз. Жуырда Иранға да барып келді. Әртүрлі университеттермен меморандумға қол қойып, солармен тығыз байланыста жұмыс істейміз деп біздің қоғамымыздың, біздің университетіміздің басшысы Ерсін Тұрсынханович министрмен бірге тіпті Түркияда, Иранға да барып, осындай қолхат қойып, меморандум жасап, енді ары қарай да қарқынды дамытамыз деген сеніммен сондай жолдамамен келіп отыр. Енді біздің университет оны біз қолдаймыз. Ол өте маңызды, біздің түлектер үшін маңызды, біздің клиницистар, клиникада жұмыс істейтін дәрігерлер үшін маңызды. Себебі ол только тек қана түлектердің несіне істеп отырған жоқ, біз сонымен қатар біздің дәрігерлер үшін де істеп отырмыз. Себебі онда академиялық ұтқырлық болады. Дәрігерлер тарапынан да, біздің оқытушылар тарапынан да, және біздің өзіміздің студенттеріміз тарапынан да ол біз үшін өте маңызды. Міне жоғарыда жаңағы осын айтатын болсақ, Пирогов университеті Москвада, Пирогов атындағы университетпен меморандумға қол қойып кеп отырмыз. Түркиядан бөлек өте мақсат, өте үлкен жоғары мақсаттар қойылып отыр бұл меморандум бойынша. Онда да өзіміздің студенттерімізді, оқытушыларымызды жібереміз деген сенімдеміз. Және олар тек қана жіберіп емес, олар о жақтан қандай да бір белгілі өздеріне керекті тәжірибе алып келеді деген үміттіміз. Себебі ол алып келген тәжірибені міндетті түрде біздің
іске асыруымыз керек, жүзеге асыруымыз керек. Ол себептен ол оқып келгендер мына жерде семинар, басқаларын оқытамыз. Өте көп бұның бәрі жоспарлы түрде өтіп жатқан шаралар, жоспарлы өткіземіз. Жуырда осы Семей медициналық университетінде Башкент университеті, яғни сіз атап өткен Түркиялық университетпен бірлесіп жасаған оқу бағдарламасына сәйкес осы конференция өтті. Енді осы оқу бағдарламасына конференцияға тоқталып кетеңіз. Аха, бұл біз үшін өте маңызды шара болды. Себебі ол конференцияда біз өзіміздің страт бірлестігіміз, бізбен бірге жұмыс істейтін партнерларымызды көрсеттік. Біздің университетке уже бір жыл бойында провост, тек қана біздің университетте емес, Қазақстанның барлық медициналық университеттерінде жұмыс істейді провост. Бізде Ренген ханым, Ренген Ердал келді. Сол Ренген ханымның арқасында өте көп өзгерістер енгізілді біздің университеттің структурасына да. Жалпы ең бірінші айта кететін, ол біздің университет өзінің статусын өзгертті. Біз коммерциялық емес акционерлік қоғам атандық. Ол не себептен, ол не үшін ол? Ол бізге кішкене автономия болу үшін. Әрине, не коммерциялық деген, ол 100% акцияның ұстаушысы ол министерство, біздің денсаулық сақтау министрлігі. Егер халық бұл жаңағы біреу сатып алғалы жатыр деген ондай бір нелер болса, оның бәрі қате түсінік. Себебі министрліктің қолында 100% акционерлік акциялардың бәрі сол министрліктің қолында. Ал ол біз үшін, біздің университет үшін, ол бізге автономия береді. Мына бағдарламаны соның салдарынан біз енгізе алып отырмыз қазір. Біз жаңа бағдарламалар жасап жатырмыз. Бізге министрліктің беріп отырған тапсырмасы ол жалпы медицина үлкен факультетке бағдарлама жасау. Сол бағдарлама міне тамамдалды. Оны енді міне осы биылғы оқу жылы сентябрь міне 42-тен бастап енгізіледі. Соны бағдарламаны жасау мақсатында жалпы біздің оқу бағдарламасын өзгерту салдарына соған арнайы біз Түркиядан екінші адамды келіп отыр, екінші адам. Түрік еліне үлкен рахмет, ондай бізге қарсылық білдірмей, бізді қолдап екінші адамды жіберіп отырғанына. Ол адам бізде Сердар Фазылгерел, ол директор департаменті болып тағайындалды бізде. Именно оқу бағдарламасын сол кісінің басшылығымен қазір жасалып жатыр. Ол оқу бағдарламасы біздің университетте енгізіледі, және бүткіл Қазақстан Республикасының басқа медициналық университеттерінде енгізіледі. Бұл түрік елінің бағдарламасымен бірге жасалған. Ол түрік университетінің бағдарламасы мен біздің бағдарлама, ол біздің балон процесіне сай, бүткіл Евросоюздағы елдердің бағдарламаларына сай келеді. Сондықтан ол не себептен? Ол біздің балалардың, біздің түлектердің сол Европа елдерінде, жалпы шет елде, кез келген елде жұмыс істей алуы үшін ешқандай бөгетсіз, кедергісіз. Одан кейін ол біздің шетелдің студенттері или абитуриенттері бізге келіп білім ала алуға жағдай жасалуы, және біздің түлектердің шетелдегі магистратура, докторантура, резидентураға түсуге мүмкіндік алуы. Себебі 6 жылдық, қазір біз 7 жыл интернатура мен 2 жыл интернатуран қосқанда 5 жыл бакалавриат, 2 жыл интернатура болсақ, қазір енді осы биыл түскен мына бірінші курсқа түсетін студенттер 6 жыл ғана оқиды. 5 жыл бакалавриат, 1 жыл интернатура, 6 жылдық образование. Оны бітіргеннен кейін олар 2 диплом егер болып шығады. Ол бірінші бакалавр дипломы, екінші магистр
емдей дәрежесін алып шығады. Осы дәрежесімен олар одан кейін шет мемлекеттегі жаңағы оқу бағдарламасына сайландырып, сәйкестендіріп жасап отырған бағытымыз ғой. Сол себепті сондай үлкен бір өзгерістер енгізіліп жатыр. Реформа жүріп жатыр осы медициналық оқу бағдарламаларының құрамы бойынша және мазмұны бойынша. Жалпы, сіздің ойыңызша осы қазіргі 21-ші ғасырда дәрігерлерге қандай талап қойылады алдында? Енді талаптар өте үлкен талап қойылатын. Себебі қазіргі заманауи өзгерістерге сай дәрігер болу керек, ол ағылшын тілін білу керек. Ол үшін біз жаңа старт партнерлар деп жатырмыз, оларды өсіріп жатырмыз, енгізіп жатырмыз, солармен бірлестік құрып жатырмыз, меморандумға қол қойып жатырмыз. Екінші, қазіргі дәрігерлер талапқа сай ғылыми зерттеулер жасай білу керек. Әр өзінің жасаған диагностикалық шарасы, немесе емдеу шарасы клиникалық зерттеумен дәлелденген болу керек. Дәлелді медицинаны білу керек. Ол үшін ол ағылшын тілі міндетті түрде болу керек. Сондықтан осы қазіргі біздің жаңа бағдарламаға сай осындай ғалымдарды дайындай білуіміз керек, біз дайындауымыз керек. Осы заманға сай дәрігерлерді шығаруымыз керек. Одан кейін ол клиника, біз айтамыз три единства дейміз, үш жақты болу керек ол дәрігер. Клиника, педагог болу керек, образование және ғылым. Осы үш бағытты жақсы меңгерген түлек шығарсақ, қазіргі заманға сай дәрігер дайындаймыз деген сенімдеміз. Ал енді сонымен қатар 21-ші ғасырдағы қазір айтып отырсыз дәрігерлер қандай болу керек. Біріншіден бізде медицина саласында министрлік тарапынан өзіңізді естіп жатқан шығарсыз барлық жаңалықтардан информатизация жүріп жатыр, цифровизация дейміз. Бүткіл медициналық қауымның жасайтын жұмыстарын түгел компьютеризировать етсек, етіп жатырмыз да, әлі де солай болады. Қазір мысалы науқастар поликлиникаға, емханаға барса, емханадағы бүткіл тапсырған анализдары, жасаған шаралары, диагностикалық шаралары, соның бәрі электронды тіркелген болады. Ол қандай да бір стационарға кеп түсетін болса, стационарда компьютер алқылы ол адамның жеке куәлігіндегі жеке өзінің номері бойынша жаңағы номерді енгізген кезде солан бүткіл барлық мәлімет ол науқас туралы уже стационардағы дәрігердің алдында болады. Содан кейін, егер жедел жәрдем шақыратын болса науқас үйіне, жедел жәрдемдегі дәрігерлер жаңағы науқастың жеке номерін енгізген кезде қандай диагнозбен қай кезде шақырды, қандай шағымдармен шақырғанын тіркейді, оның бәрі жаңағы келе жатқан қабылдау бөлімі уже оны көріп отырады, оған қандай науқас келе жатқан. Бұның бәрі цифровизация. Сонымен қатар жаңағы дистанционды оқытулар, біз енді дәрігер болғаннан кейін ол үнемі үздіксіз үнемі оқу. Үнемі оқыту, оқу, өзін-өзі, өз-өзін оқыту, басқа жерде басқа адамның ықпалымен оқыту, өзін-өзі оқыту, бұл деген үнемі үзілмейтін процесс. Осы үзілмейтін процесті біздің мына бүткіл Шығыс Қазақстан облысы бойынша дәрігерлер біздің университет арқылы өздерінің біліктілігін арттырады. 5 жылда бір, тіпті 5 жылға қарамай қазір министерствоның талабына сай әртүрлі бағдарламалар бар. Сол жаңадан шыққан, біз айтып жатырмыз, пуз дейміз, патронаж дейміз, балалар несінде саласында осы жаңа шыққан бағдарламаларға тез арада оқыту
жаңағы бүткіл барлық дәрігерлерді. Осының бәрі біздің университет арқылы жүзеге асырылады. И тағы бір айта кететін нәрсе, сол жаңағы цифровизацияға сай, жуық арада ғана біз дистанционды оқыту бізде енгізілген болатын. А енді осы жуық арада біз оны смартфон приложенияға енгізіп, енді ол тіпті смартфон арқылы өзіне заявка беріп, сол смартфон арқылы оқуын жүргізуге болады, өзінің жұмысына кедергі жасамай, жұмыс орнынан алыстап кетпей, дистанционды оқу түрлері енгізіліп жатыр. Әрине, бәр мамандық бойынша дистанционды өткіземіз деп айту ол өте қиын болады, себебі мастер-класстар бар, олар тәжірибелік дағдылар бар, оталардың түрлері бар, кейбір тәжірибелік дағдылардың бәрін ол осында келіп, өз көзімен көріп, қолымен жасап үйрену керек. Ал кейбір мамандықтар бар, кейбір тақырыптар бар, оларды дистанционды өтуге де болады. Сондай мүмкіндіктер жасап жатырмыз. Оның бәрі өте көп айта беруге болады медицинадағы өзгерістер. Жаңағы осы мәс деп жатыр, иә, бүткіл халықты страхование, ол сол арқылы өзінің коды арқылы науқас ешқандай күмәнсіз кез келген емдеу мекемесіне барғанда керекті өзінің көлемінде емін диагностикалық шараларын ала алады. Өте көп өзгерістер. Осының бәріне біздің жаңа дәрігер, жаңа ғасырдағы дәрігер осыған дайын болу керек. Осының бәріне біз түлектерді, өзіміздің студенттерімізді осыған сай, сол себептен бағдарламаны да өзгеріп жатырмыз. Осыған сай болу үшін. Ол тұрмайды ғой медицина бір жерде. Үнем өзгерісті. Соны бізді үнем өзгерісті болуымыз керек. Семей медициналық университетінде міндетті түрде резидентура енгізіледі екен, сол тұрғыда кетеді. Енді міндетті түрде резидентура енгізіледі емес, ол резидентура болды бізде. Резидентура деген ол интернатураны бітірген студент, түлек, клиникалық тәжірибені терең-тереңдетіп дайындығы. Біз солай оны дайындап шығаруымыз керек. Ол ауылға барса да, район орталығына барса да, немесе үлкен ғылыми зерттеу орталықтарына барса да, ол дайын болу керек өзінің мамандығы бойынша, өзінің мамандығы бойынша берілген белгілі компетенцияларды, былайша айтқанда тәжірибелік дағдыларды меңгере білу керек. Осының бәрін тәжірибелік жүйеде, жүйелі түрде, клиникада, клиникалық наставниктер арқылы осыны біз үйрететін, осы вот именно сол тәжірибелік дағдыны меңгерте білетін от осы резидентура. Бұл резидентура енді осы бірінші курсқа түскен біздің түлектерге ол әрине қазірден бастап ол міндетті түрде резидентура болу керек, себебі ол клиникалық дайындық. Түлекті клиникалық терең дайындау өзінің мамандығына сай. Резидентура ол бар, әлі де бар, болады да. Жас дәрігерлер, яғни студенттер қаламызда қандай медициналық мекемелерде тәжірибе жинап, яғни терең тәжірибе жинап отыр? Қандай мекемелерде? Біздің қаладағы барлық емдеу мекемелерімен бізде меморандум бар. Облысымыздағы денсаулық сақтау басқармасымен тоже бір сонымен қатар олармен де меморандум бар. Осы мекемелердің барлығы біздің студенттерге ешқандай кедергі жасамайды. Біз онда студенттеріміз қажетінше қанша болу керек соған сай жұмыстарын атқарады. Егер ол дәрігер, жалпы семейалық дәрігер болатын болса, ол жанұялық ол емханаларда міндетті түрде тіпті науқастарға вызовқа да барады. Ал егер ол стационар, мысалы, өте үлкен бір мекеменің бірі ол жедел жәрдем ауруханасы. Жедел жәрдем ауруханасында белгілі бір мамандықтар бойынша интернатура, резидентура өтіп жүрген студенттеріміз бар. Олар ешқандай несіз, кедергісіз, тіпті кезекшілікке де, түнгі кезекшілікке қалады.
науқасты да қабылдайды, өздерінің клиникалық наставниктар бар, солармен бірге жұмыс істейді. Сонымен қатар перинатальный орталық бар мында, сонымен қатар екінші аурухана бар. Бірақ бізде онымен қатар өзіміздің университетімізде университеттік госпиталіміз бар. Университеттік госпиталь білесіздер, онда өте көп бөлімшелер бар, и жақ бет хирургиясы бар, гастроэнтерология бар, ревматология бар, кардия бар, кардиохирургия, нейрохирургия, жай хирургия, жалпы хирургия, рентген диагностика, сәулелі диагностика, инфекция, ну, былайша айтқанда, барлық бағыт медицинадағы барлық мамандықтарды біз өзіміздің университеттік госпитальда да өткізілеміз. Бірақ біздің студенттер өте дайындығы жақсы болу үшін, бір клиникада өте көп студент жүрмеу үшін, біз интернатура мен резидентура деңгейінде үш қалаға бізде екі филиал бар. Ол Павлодар қаласында және Өскемен қаласында. Өскемен қаласында филиалмен бірге бізге облыс әкіміне өте үлкен рахмет, бізге ондан клиника, өзімізге клиника берді, сол клиниканы біздің қарамағымызға берді, сол клиникада да жұмыс атқарып жатыр біздің студенттер. Сонымен қатар одан бөлік Өскеменде бала мен ана орталығы бар, облыстық аурухана бар, бірінші қалалық аурухана бар, бүткіл қаладағы да бірінші-екінші емханалар бар, қаладағы Өскемен қаласындағы да бүткіл Павлодар қаласындағы да бүткіл емханалар мен меморандумдарымыз бар. Соларда клиникалық базаларда жұмыс істейді студенттеріміз. Ол өте тамаша, бізде жағдайымыз өте жақсы. Осы байланыс меморандум жалпы сіздердің ықпалдарыңызбен ба, әлде денсаулық министрлігінен тікелей келген тапсырма ба? Біріншіден, денсаулық министрлігінен клиникалық базалар туралы приказымыз бар, бұйрығымыз бар. Сол бұйрыққа сай жасалып отыр оның бәрі. Біріншіден, екіншіден, біздің интернатура және резидентура деңгейінде жоғары курс студенттері былайша айтқанда, олар тек клиникада жұмыс істеу керек. Клиникада жұмыс істемесе, оларды дәрігер болып дайындау қиын. Сондықтан, сондай клиникалық базалар туралы бұйрығымыз бар. Соның аясында әр клиникамен, емдеу мекемесімен меморандумға қол қойылған. Денсаулық сақтау басқармасымен бірігіп жасалған шара оның бәрі. Біз тек қана өзіміздің университетті қана өстіп істеп жатырмыз деп айтқан ол қате болады. Себебі бұл үлкен процесс, бұл дәрігерлер дайындау процесіне бәрі атсалса қатысады. Ең бірінші бұл акиматтың поддержкасында, акиматтың қолдауымен істелініп отырған нәрселер. Бір жылдары бізге даже әкім бізге тіпті дәрігерлерді оқытуға қаншама 44 миллион ақша бөліп, біздің университетте біздің профессорлық оқытушылық құрам оқытсын деп бөліп берді. Акиматтың осынша бөліп берген ақшасы бізге де бұл өте үлкен қолдау болып отыр. Біз сол қолдауды сезіп отырмыз. Денсаулық сақтау басқармасының атынан, акиматтың атынан да қолдауды көріп отырмыз. Қала әкімшілігінің атынан да қолдау көріп отырмыз. Сондықтан біздің университет, біздің аймаққа мынау жаңғыз университет болғаннан кейін бүткіл дәрігерлердің бәрі оқуын, біліктілігін арттыруды біздің университет арқылы өткізеді. Әрине, басқа жақтан да шақыртады, үлкен жоғары ғылыми институттардан да шақыртады, өзімізді шақыртамыз ғылыми институттардан, өзіміздің дәрігерлердің, өзіміздің профессорлық оқытушылық құрамның деңгейін жоғарылату үшін. Сонымен қатар, жаңағы сіз айтып отырған страт партнерларымыз бар, біз өзіміздің оқытушылық құрамды және студенттерімізді жаңағы қай шетел мемлекеттермен бізде бар меморандум, сол жаққа біліктілігін арттыруға да жібереміз, тағылымдамаға жібереміз. Олар тағылымдама өтіп келеді.
біліктілігін артып келеді. И сот біліктілігін арттырғаннан кейін осында келіп басқа каскадты түрде басқа оқытушыларға, басқа дәрігерлерге семинарлар, мастер-класстар өткізеді. Сонымен жаңа технологиялар енгізіледі соның арқасында. Осындай шаралар жүргізіп жатыр. Енді 2019 жылы қабылдау комиссиясының мәліметтеріне тоқтау кетсек, осы Семей медициналық университетіне қанша түлек оқуға түсуге өтініш білдірді? Бұл биылғы мәлімет бойынша, енді прием қабылдау бөлімінің берген мәліметіне сүйенейін, ол кісілердің берген мәліметіне байланысты жалпы 650 адам берді, соның 450-і грант негізінде оқығысы келеді, 50 әкім гранты бойынша және 150 договор, қосымша келісім шарт, қосымша келісім шарт негізінде оқығылар келеді. Осынша қазір не түсіп отыр, өтініш түсіп отыр біздің университетке. Бұл енді бакалавриат деңгейінде. Егер резидентура деңгейін айтатын болсақ, 365 адам өтініш беріп отыр резидентурада оқуға. Бізге 6-шы курсты мысалы 557 адам бітіріп атса, тамамдап жатып түлектер бізде. Сол 557 адамның 350-і резидентураға түскіміз келеді деп өтініш беріп отыр. Енді оның қандай грант береді, соған байланысты сол грантқа конкурс болады міндетті түрде. Сол конкурстың нәтижесімен түсет. Осы көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда қандай, аз ба әлде көп пе? Бакалавриат бойынша сол қалыпты, сондай бір аса өзгеріс жоқ. Бірақ біз биыл бакалавриатта шетел студенттерін көп қамтығымыз келіп отыр. Түрік елімен қазір, түрік елімен байланыс қазір жүріп жатыр. Қазір міне жоғарыда шығады. Өзбек елімен, содан кейін Өзбекстанмен, одан кейін Индияға да шыққымыз келеді. Енді көреміз, уақыт көрсетер қанша студент алатынымызды. Себебі олардың бәрі қосымша өз ақысы мен келіп түседі ғой, ақылы түрде. Сондықтан пока мына қазір менің айтып отырған саным ол грантқа келгісі келетіндер. Енді грант әкеммен 50 адам дедім, ол акиматтың төліп беретін бізге тағы бір қолдауы, осыншама грант бөліп отыр бізге. Содан кейін өз ақшаларымен түскісі келетіндер бар. Және егер шетелдің студенттерін алатын болсақ, онда былтырғыдан көп деп айтуға болады. Если соған байланысты болады, қанша адам аламыз шетелден. Содан кейін резидентурада аздап көбірек, былтырғыдан қарағанда көбірек. Егер оның бәрі сынақтан өтсе, егер оның бәрі конкурстан өтіп түсетіндей жағдай болып жатса, осының бәрі онда көп. Ал енді мүмкін сынақтан өтпей қалулары да мүмкін ғой. Сондықтан қазір прям былтырғыдан көп аз деп айтқан кішкене қиындау болады. Медициналық білім беруде, яғни оқу процесінде енгізіліп жатқан өзгерістерге сәйкес оқу әдістемелік лабораториялық базада өзгеріске ұшырай ма оларды? Әрине ұшырайды. Себебі оқу бағдарламасына өзгеріс енгізілгеннен кейін ол өзгеріс, бұл екі процесс бірін-бірімен тығыз байланыстағы процесс. Жаңағы оқу базаларындағы техниканың өзгеруі, оқу базаларындағы емханадағылардағы диагностикалық шаралардың, емдеу шаралардың өзгерістері, жаңа заманауи талапқа сай болуы, оның бәрі біздің мына бағдарламаны өзгертуге бізге ықпалын тигізіп отыр. И біздің бағдарламаларымыз және сол дүниежүзілік университеттердің қатарына кіру үшін, жақсы университеттердің қатарына кіру үшін біз өзгеріп жатырмыз дедім ғой. Сол өзгертуімізге сай бағдарламамыз соған сай болса, осы бағдарламамызға сай бізде клиникалық орталықтарда да өзгерістер болады.
лаборатория біз мысалы пландап отырмыз, мегалап саламыз ба деп. Бізде клиникалық өзіміздің университеттік клиникаға жаңа заманауи талапқа сай аппараттар аламыз ба деген үмітте отырмыз. Алынып та жатыр. Бұның бәрі өте жоспар мен жүретін нәрсе ғой. Біз жоспарлап отырмыз. Бәрі өзгеріске түседі әрине. Бағдарламаның өзгеріске түсуі бұл осы қазіргі талапқа сай түсіп отыр. Өзгеріс болып отыр. Алдағы жылдарда Семей медициналық университетінде, яғни ұзақ жылғы стратегиялық даму бағыты бар ма және жоспар? Сол туралы айта кетсеңіз. Әрине, біз амбициозды мақсатымыз өте үлкен. Ол менің ойымша, біз оны жүзеге асырсақ, әрине тамаша. Оның бірі біз бүткіл дүниежүзілік рейтинг бойынша дүниежүзіндегі ең жақсы 500 университеттердің қатарына енсек деген мақсатымыз бар. Ол мақсатты мақсатқа жету үшін бізде индикаторлар қойылған. Сол индикаторларды орындауымыз керек. Біздің университетте стратегиялық жоспар бар. Министерствоның стратегиялық жоспары мен ол Денсаулық сақтау министрлігінің стратегиялық жоспарына сай жасалынып отыр. Бүткір үкіметіміздің, еліміздің қойылған әртүрлі бағдарламаларының мақсатына және шарттарына сай жасалып отыр. Осы индикаторлардың бәрін орындасақ, онда сол ғылыми зерттеуді нығайтсақ, зерттеуді өсірсек, академиялық ұтқырлықты жоғарлатсақ, ішкі және сыртқы, әсіресе сыртқы, сырттан келетін шетелдік мемлекеттің университеттерінен профессорлық құрамды өзімізге шақырып та жатырмыз, олар келіп та бізде көп, бірақ әлі де бізге оны өсіру керек, жоғарлату керек. Пландарымыз көп, әр блокта өзінің жоспарлары бар, өзінің қойған, оларға қойған талаптар бар. Сол талаптардың бәрін орындасақ, әрине 500 жақсы дүниежүзіндегі ең жақсы университеттердің қатарына енеміз деп сенем. Естеріңізге сала кетсек, бүгінгі студиямыздың қонағы болған Таңатарова Гүлнәс Нұрсұлтанқызы Семей медициналық университеті коммерциялық емес акционерлік қоғамының жастар саясаты және сыртқы байланыс департаментінің директоры. Гүлнәс ханым, уақытыңызды бөліп бізге келгеніңізге рахмет. Бағдарламамыздың уақыты осымен тәмам. Амандықта жүздескенше.